Жаңалықтарымызды жалғастырайық. 700-ден астам атыраулық алимент төлеуден жалтарып жүр. Олардың балалар алдындағы қарызы 1 миллиард теңгеге жуықтаған. Берешегін төлемей жүргендердің көбі жұмыссыз екенін сылтауратса, кейбірі тиісті органдарға дұрыс ақпарат бермей әуреге салған. Сондықтан прокурорлар жеке сот орындаушыларымен бірігіп рейд ұйымдастырып, алимент төлеуден қашып жүргендердің үйін аралауға кірісті. Нәтижесінде қазір 5 миллион теңгеге жуық алимент өтелді. Ал жыл басынан бері баласының алдындағы қарызын өтемеген 680 9 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Олардың 150-ге жуығына айыппұл салынса, 400-ден астамы әкімшілік қамауға алынған, қалғаны сот шешімін күтіп жүр. Мүлдем ақша төлемеген жағдайда борышкер жаңа өзінің алиментін соттың шешімімен баласына төленетін берешек төлемеген жағдайда, ол жұмысқа ұсынылған жұмысқа бармаған жағдайда, яғни қаскөйлік танытып өз берешегін өтемеген жағдайда, бұл жерде жеке сот орындаушының ұсынысының негізінде әділет органдарымен немесе прокуратурамен әкімшілік жауаптылыққа тартылады.